Әйелге қол көтертіп айыпталған ауыл әкімі қызметтен босатылды. Қалам қарасу ауылдық округінің әкімі Қанатбек Тұрмағанбетов елбасы бейнеленген билбордты суретке түсірген ауыл тұрғыны Жанна Ерекинаны жұдырықтаған болатын. Азаматша көрген денесін суретке түсіріп атқамінерді сотқа берген. Тұрмағанбетов 50 айлық есепті көрсеткіш мөлшерінде айыппұл төледі. Алайда мемлекеттік қызмет кеңесі әкімнің сазайын тарттырып, жұмыстан кетіруді жөн көріпті. Ең бастысы осы мемлекеттік қызметшілер намыс кодексінің 5-ші тармағының бірнеше тармақтарының талаптары бұзылған. Соның негізінде осы аудан әкімі өзінің осында шешім шығарды. Бұған дейін облыс сотының шешімі болған. Қанатай Абдиғұлы Тұрмағанбетов өзінің әкімшілік тартылған.